Бүгін 9 сәуір. Бүгінгі түн аяз болып өтті, бірақ минусқа түсе қоймады, плюс 2-3 градуста болды. Дуэм астында аман қалды огурцилар. Осындай дайындық болып отыр. Шөп шалаңдарды жаңағы мына джектің ішіне осындай көңдерді тастап түнде түтететін боламыз. Мынандай шөп шалаң, мынандай малдың қилары осыларды түнде аяз қыса бастағанда жағамыз. Ал мына матаны ультрасил дейді, агроспан дейді, әркім әртүрлі айтады. Так, осының астындағы тұрған қиярлар аман қалуы мүмкін онша мұнша аяздарға. Ал анау жетпей қалған жағына, үсті жалмай ғана, ультрасильмен жалмай ғандар түсіп кетуі мүмкін.